Есепті тыңда. 18 ойыншықты қораптарға теңдей етіп бөліп салу керек. Егер бір қорапқа 6 ойыншықтан салатын болса, неше қорап қажет болады? Балаларға керек қораптардың санын анықтауға көмектесейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бірінші қорабымыз дайын болды. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Екінші қорабымыз дайын болды. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Үшінші қорабымыз дайын болды. Ендеше бізге 3 қорап қажет екен. Теңдеу құрып алайық. X әрпімен қораптардың санын белгілейміз. 18-ді бөлемін X-ке тең болады 6. X санын бөлген кезде қалай деп атаймыз? Есіңе түсір. Дұрыс, бұл бөлгіш. Белгісіз бөлгішті қалай табады? Дұрыс, бөлінгішті бөліндінің мәніне бөлеміз. Есептің шарты мен шешуін жазайық. Болғаны 18 ойыншық. Бірнеше қорапқа 6 ойыншықтан бөліп салды. Шешуі 18 бөлінген 6 тең болады 3. Жауабы 3 қорап қажет болды. Есіңде сақта, белгісіз бөлгішті табу үшін бөлінгішті бөліндінің мәніне бөлу керек.